ат мінгізу, жорға жетектету, шапан жабу, киет кигізу, тойбастар, сыбаға, қуыс үйден құр шығармау қазақылықтан. Сыйлық, сүйіспеншілікті оятады, махаббатты арттырады, өз ара құрмет қалыптастырады, достықты нығайтады, өкпе ренішпен көңілдегі кірбіңді қуады, көре алмаушылықты кетіреді, көз тиюдің алдын алады. Сыйлық берерде ниетіңді дұрыста, пайдагүнемдіктен алыс бол, жақындардан, көрші қолаңнан баста, бергеніңді міндетсінбе, сыйлықты берген соң қайтарып алма, сыйлық беруге ыңғайлы уақыт таңда, саған сыйлық берілсе, қуана қабыл ал, ассынба, сыйлықтан бас тартпа, бағасын сұрап басқа сыйлықтармен салыстырма, реті келгенде артығымен қайтаруға тырыс, алғыс айтып дұға жаса, ренжіскен кісіңе де сыйлық бер, жақсылық пен жамандық тең бола алмайды, жамандықты ең жақсы нәрсемен қайтар, сонда араларыңда дұшпандық болған біреу жақын достай болады.